Түркістан облысында жалпы 2021 жылдың 10 айында облыс полицейлермен заңсыз айналымнан 5-5 тоннаға жоғы есірткі заты тәркіленді. Есірткеге ғатысты 170 қылмыс пен 175 есірткі терс қылықтары анықталған. Оның ішінде 47 есірткі сату қылмысы 23-ден аса әрі көлемде есірткі затын сақтау 36 контрабандалық төрт есірткі затын насихаттау және заңсыз жарнамалау сондай ақ алпыс есірткі өсімдігін егу деректері ашылып отыр облыс полицейлері психикаға тікелей әсер етіп одан әрі адам ағзасын құртып жіберуге әкелетін есірткі заттарына мүлдем жоламауды ескертеді